Кеңес Уданының баттары Манчук Маметов атындағы Ақтөбе жоғары медициналық колледжінің информатика пәнінің оқытушысы Садыкова Гүлнар Серікова. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы. Сабақтың тақырыбы ақпараттық технологиялардағы дамытудағы қазіргі заманғы процестер. Қазіргі уақытта Қазақстан жаңа ақпараттық технологияларды кеңінен қолданыла бастады. Ақпараттық технологияларды және компьютерлік жүйелер арқылы жаңа әдістерді пайдалану кеңейтіліп келеді. Жаңа ақпараттық технологияларды нарықта қолданудың ең маңызды факторы, негізгі қозғаушы күші адам. Сол себепті нарықтың негізгі принциптері іске асырылуы тиіс. Осыған байланысты адамның шығармашылық потенциалын дамыту үшін қажетті жағдай жасалуы тиіс. 21-ші ғасырда ақпарат жүйелерін өркендеп, ғарыштап дамып келе жатқанын білеміз. Өнеркәсіп және ортаның дамуының негізгі құралы болып, ақпараттық ресурстар табылады. Үнемі қарқынды корпорациялар сондай-ақ қоғамдағы еңбекті ұйымдастыру, еңбекпен қамтудың жаңа формалары үшін үлкен мүмкіндіктер ашады. Мұндай мүмкіндіктерді жаңадан енгізу адам өмірінің барлық салаларына, отбасына, білімге, жұмысқа, адамзат қоғамының географиялық шекараларындағы барлық салаларға әсер етуде. Бүгінгі таңда ақпараттық технологиялар еңбек өнімдігін, өндіріс көлемін, инвестициялар мен еңбекпен қамту арасында өзара байланыстарды біріктендіруге елеулі үлес қоса алады. Желі бойынша таратылып отырған қызметтердің жаңа түрлері көп деген жұмыс орындарын ашуға қабілетті. Мұны соңғы кездегі тәжірибелер растап отыр. 1980 жылдарының басына дейін ақпараттық технологияларды үлкен электрондық есептеуіш машиналар ұсынған болатын және корпоративті пирамидалардың тең жартысын қажеттіліктерін қанағаттандырған. Себебі күші өте жоғары болғандықтан басқару тапсырмаларын шектеуді автоматтандыру мүмкін емес болатын. Адамдарды ауыстыратын машиналарды қолдану негізінде қол еңбегін автоматтандырумен салыстыруға болатын. Статистикаға байланысты әлемде 1960 жылдан 1980 жылдар аралығында ақпаратты өңдеумен байланысын сол кездегі жұмыс істеп тұрған немесе потенциалды жұмыс орындарының 12 миллионын астамы дәстүрлі электронды есептеуіш машинасын қолданып автоматтандырылған. Ресейдің және Қазақстанның ауқымды нарықтық өз үлесін ұлғайтуға мүмкіндігі бар. Халықаралық IT компаниялардың көпшілігі 90-шы жылдардың екінші жартысынан бастап Индияда және Қытайда өз бөлімшелерін ашты және осы бөлімшелер қызметтердің бір бөлігін немесе тұтастай бизнес процесті көшірді. Ақпараттық технология дегеніміз қазіргі компьютерлік техника негізінде ақпаратты жинау, сақтау, өңдеу, тасымалдау істерін қамтамасыз ететін математикалық, кибернетикалық тәсілдер мен қазіргі техникалық құралдар жиыны. Ақпараттық коммуникациялық технологиялар бұл есептеу техникасы құрылғыларын сондай-ақ телекоммуникация құралдарын қолданып жүзеге асырылатын ақпараттармен өзара әрекеттесу процестері мен әдістерін айтады. Ақпараттық коммуникациялық технология ол ақпаратты түрлендіруге және өңдеуге бағытталған технология. Әртүрлі механизмдерді, құрылғыларды, алгоритмдерді, мәліметтерді өңдеу тәсілдерін сипаттайтын жалпы ұғым болып табылады. Ақпараттық коммуникациялық технологияның негізгі мақсаты білім алушының қазіргі қоғам сұранысына сай өзінің өмірлік іс-әрекетінде дербес компьютердің құралдарын қажетті деңгейде пайдаланатын жан-жақты дара тұлға ретінде тәрбиелеу, яғни білім алушыны ақпараттық қоғамға бейімдеу. Заманауи құралдармен жұмыс істеу ұқыптылыққа, нақтылыққа, берілген тапсырмалардың нәтижелі орындалуына, басты мәселеге назар аудара білуге, өзінің жеке іс-әрекетін дұрыс жоспарлауға, дұрыс шешім қабылдай алуға тәрбиелейді. Маңызды заманауи құрылғылары қажетті бағдарламалық қамтамасыз етумен жабдықталған компьютер, ішіне қажетті ақпараттар енгізілген коммуникация құралдары деп аталады.
білім беру жүйесінің ақпараттық ортасы үшін коммуникациялық технологияның негізгі құралы ол қажетті жүйелік және қолданбалы бағдарламалық қамтамасыздандыру мен сондай-ақ аспаптық құралдармен жабдықталған дербес компьютер. Заманауи қоғамда мәтіндік процессорлар, презентациялар, электрондық кестелер, графикалық пакеттер, органайзерлер, мәліметтер қоры және тағы сол сияқты әмбебап қолданбалы бағдарламалар мен ақпараттық коммуникациялық технология құралдары кеңінен қолданылады. Ғаламдық компьютерлік желі көмегімен қас қағым сәтте әлемдегі ақпараттық ресурстарға, электрондық кітапханаларға, файлды сақтау қорларына, мәліметтер қорларына және тағы басқа жетуге болады. Желі басқа да кеңінен таралған ақпараттық коммуникациялық технологияны қолдану мүмкіндігін береді. Оларға жаңалықтар тобы, электрондық почта, чаттар, тізімдер, таратылымдар жатады. Онлайн нақты уақыт режимінде хабар алысу. Сеанс орнатылғаннан кейін мәтінді, дыбысты, бейнені және әртүрлі файлдарды жіберу. Әр жерде орналасқан қолданушылар компьютермен біріккен байланыс орнату, аудио және бейне конференция ұйымдастыру мүмкіндігін береді. Телекоммуникациялық желілерде тиімді іздестіруді ұйымдастыру үшін автоматтандырылған іздестіру бағдарламалары қолданылады. Оның мақсаты ғаламтордың әртүрлі ресурстарынан мәліметтерді жинау және қолданушыға оларға жылдам қол жеткізуді ұсыну. Іздестіру жүйелері құжаттарды, мультимедиалық файлдарды, адамдар мен ұйымдар туралы адрестік ақпараттарды, бағдарламалар қамтамасыз етулерді табуға болады. Қашықтан оқытуда тиімді әдістің бірі электрондық оқу басылымы. Барлық оқытылатын ақпарат көлемін сақтау және беру мүмкіндігін беретін маңызды технология болып табылады. Оларды желі арқылы және оптикалық тасушылар арқылы таратуға болады. Электрондық оқу басылымы ақпаратты графиктік динамикалық түрде ұсыну мүмкіндігін береді.